Түркістан облысы дене шынықтыру және спорт басқармасының Түркістан теннис клубының шәкірттері толағай табысқа жетіп келеді. Елшілік біріншіліктерде топ жарып, өңір мерейін асырып келеді. Бірқатар дарынды шәкірттерді спортпен кәсіби тұрғыда шұғылдандырып келе жатқан орталықтың ашылғанына көп уақыт өте қоймаса да бағындырған белесі жоғары. Мұнда спорттың үш түрі дамытылады. Атап айтсақ, үлкен теннис, үстел теннисі және бадминтон спорт түрлері бар. Жуырда Павлодар қаласында үстел теннисінен 2005 жылы туылған және одан кіші спортшылар арасында Қазақстан Республикасының чемпионаты өтті. Елішілік сайыста Түркістан облысының командасы екінші орынды еленіп, нәтижелі өнер көрсетті. Құрама сапында Гуляра Шавкатова, Наойла Ханиязова, Шахроза Шавкатова, Шахзода Ахмадалиевалар өнер көрсетіп, қыздар арасындағы жұптық разрядта үшінші орын еленсе, бұл сында Наойла Ханиязова жекелей разрядта үшінші орыннан көрінді. Ал ұлдар жұптық сайыста бірінші орын еншіледі. Құрамада Санжар Ибахан мен Нұржігіт Жолдыбай өңір намысын қорғады. Сондай-ақ талантты жерлесіміз Шахзода Ахмадалиева аралас жұптығы разрядта бірінші орын иемден өңір мерейін үстем етті. Кешегі чемпионат Павлодар қаласында өтті, 19-25 февраль арасында. Мен үшін ол өте қиын болды деп айта аламын, өйткені сол кезде чуть-чуть ауырып қалғаным бар. Бірақ смешка пары жақсы ойдағыдай өтті. Құдай қаласа, одан да жақсы результаттарға әрекет жасаймыз. Болашақта қандай арманың бар? Болашақта, Құдай қаласа, әлемге Қазақстанды танытып, чемпион болу. Ғаламат нәтиже көрсеткен аруды Түркістан теннис клубының директоры Алмас Таушаев арнайы қабылдап, жетістігімен құттықтап, спорттық форма табыс етті. Теннисінің кортымызда үш түрінен дамыт келетіміз. Үлкен теннис бар, стол теннис бар, бадминтон бар. Ашылғанымызды көп уақыт болмай, 300-ге жуық спортсмендеріміз жинап алдық. Бүкіл Түркістан облысының бүкіл теннистен бар бізде. Соған қарай бізде қазір 18 тренеріміз бар. Мына ашылғанымызды көп уақыт болмай, ел чемпионатында мына жылдың басынан бастап бізде Қазақстан чемпионаты өтті. Сода жетістікке жетіп келе жатырмыз. Жалпы теннис орталығында бадминтон, теннис және үстел теннис спорт түрлерінде 22 жаттықтырушы, 300-ге тарта спортшы мен оқу-жаттығу сабақтарын өткізеді. Алдағы уақытта аталған мекемеде бірқатар өңіріміздің атын әлемге танытатын спортшылар көптеп шығады деген сенім мол. Түркістаннан Күнту Арынбек, Асхат Мырзахметов, Диана Әли қызы, жаңалықтар.